Referendum жайлы сөз қозғамас бұрын оның не екенін, әр үйге қандай өзгеріс әкелетінін ұғынған жөн дейді саясаттанушы Қазбек Майгелдинов. Оның пайымдауынша референдум бұл мемлекеттік маңызы бар мәселені халықтық дауысқа салу. 1995 жылғы референдумның негізгі мәні супер президенттікті нақтылау, яғни президентке көп өкілеттік беру болса, 2022 жылғы референдум керісінше мемлекет басшысының өкілеттігін шектеуді көздейді деп атап өтті. Референдумды көздейтін өзекті мәселенің тағы бірі билікті халықпен бөлісу. Бұл тұрғындардың сайлау құқығының кеңеюі, белсенді азаматтардың саяси партия құруға мүмкіндігі, жерге иелік ету секілді маңызды тармақтарда көрсетілген деді саясаттанушы. Сонымен қатар сарапшы заңды құқығы тапталған кез келген қарапайым азамат конституциялық сотқа жүгіне алатынын айтты. 98 баптағы азаматтардың бекітілген құқықтары бұзылған жағдайда ол конституциялық сотқа келіп өзіне қорғау таба алады. Конституциялық соттың шешімі кез келген соттың шешімінен жоғары. Егер азамат мысалы сайлау туралы заңда, партия туралы заңда, кез келген нормативті заңнамада менің құқығым бұзылды деп келеді, конституциялық сот егер осы шешімді шын мәнінде бұзылды десе, онда ол нормалар алып тастауға дейін барады. Әр Қазақстанның азаматы мұқият мына конституцияға енгізілген ұсыныстарды бір қарап шығып, өзінің жергілікті жағдайына, өзінің бір құқық бұзушылығына, өзінің адами болсын, азаматтық құқықтарының толыққанды қорғалуына бір осы конституциялық өзгерістерді өзіне тікелей бір байланысы табады. Оған мен нақты сенімдемін. Сол мүмкіндікті пайдалануымыз керек бәріміз.